Өр Алтайың сұңғақ бір Тарбағатай, биігіңді шыңдап тұр. Өскемен мен Семейің де сен үшін Абай менен Шәкәрім боп жырлап тұр. Шерекумен асқақтасын айбының, қызыл жарың барда көрме қайғымың. Қарағанды Жезқазған мен Балқашым саған беріп жатқан жоқ па байлығын. Еділ Жайық екі өзенің Каспийің, Ақтау Орал Атырауың жақсы үйің. Алынбайтын қамалдай боп сен үшін батысыңда батыр халық тас түйін. Қаратаудай аласармас арың бар, Шымкенттей алаулаған жалын бар. Ақ батасын беріп тұрған өзіңе Тараз бенен Түркістандай шалың бар. Көкшетау мен Теміртаудай қалаң бар, Талдықорған ертеңіңе алаңдар. Алатаудың бауырында ұмытпа, ақсақал ақсамайлы Алматыдай ағаң бар. Сырдария Құдай берген ырысың, жағасында жайқалған ақ күрішің. Ақмоладан Астанаға айналған Ақмешіттің ең кішкентай ұлысың. Тағдыр бізді әлі талай сынайды, сынағанға тек мықтылар шыдайды. 10 миллион барлық қазақ Құдайдан Астананың амандығын сұрайды. Олай болса аман болсын Астанам, бостандықтың бойтұмары сыңайды.